Қуан халқым, қуан атын күн бүгін. Қазақ өнерінің корифейі, сондай-ақ сақла сағлағы. Сонымен қатар театр, кино өнерінің майталманы Асанәлі Әшімовтің 80 жылдығына орай ұйымдастырылған іс-шаралар легі топырағында тектілік тұнған, жанарында жасын ойнаған, көкірегінде күйгін бірлеген Жамбыл жерінде дүбірлеп өтуде. Дүбірлі той бүгін Жамбыл облыстық қазақ драма театрында жалғасатын болады. Ғибратты ғұмыр. Адамның өмірі оның істеген жақсылығымен, сондай-ақ елге еткен еңбегімен өлшенеді. Иә, өмірі өнерімен өрілген тарланын жамбылдықтар 80 жылдық мерейтойында құрметпен қарсы алды. 30-дан астам киноға түсіп, қазақ өнерін әлемге танытқан әйгілеген Асанәлі Әшімов бір өзі, бір дәуір өнерінің бірегей тұлғасы, алаштың ардақтысы, ұлы дала ұлағатына лайық өнерімен, барша көрерменнің көңілінен шыққан дара таланттың кешіне келген халықтың қарасы қалың болды. 4 жасында әкем соғысқа аттанды. Аттанарда сол мені көтеріп, терлеп осылай ұстап тұрған ғана көз алдымда қалды. Өздеріңіз көріп отырғандай, театрдың іші лық толы, бос орын жоқ. Жамбылдық жұртшылық өздеріне шыққан өнер майталманының 80 жылдық мерейтойына арнайы қазақ фильм киносы да түсірген Сыртыңнан айсберг атты фильмді тамашалауда. Бұл фильмнен өмірдің талай сындарынан, сынақтарынан сүрінбей өткен нағыз өнер адамының шынайы бет-бейнесін көруге болады. Мерекелік кеште би де биленді, ән де шырқалды. Көрермен назарына қазақ және орыс драма театрының актерлары сахналандырылған көрініс ұсынды. Актердің өнер жолында сомдаған кейіпкерлері бұл: Бекежан, Шәди Арап, Юлий Цезар, Қасымханов тағысын тағы. Өздерін көпшілікке танытқан тұлғаларына алғыстарын айтты. Орталарын алдырды, сахна төрінен орын берді. Туған жерге тағзым ете келген өнер саңлағын облыс басшысы Кәрім Көкірекбаев мерейтойымен құттықтап жылы лебізін білдірді. Бүгін Асакеңнің 80 жасқа толған туған күнімен бәріміз өшірді жиналып отырмыз. Асакең, бұл да дұрыс екен, елге келіп, жерме келіп, кіндік қаным тамған жерге келіп өткізгенім дұрыс деп мені бәріміз ағайын бас басып отырмыз. Мен бүгін барлық жамбылдықтардың атынан, жалпы өз атымнан, Асакеңнің туған күнімен, елбасының қолынан алған еңбек ерімен шын жүректен құттықтаймын. Туған жері Әулиеата өңіріне табан тіреген қазақстандық кино жұлдыз Асанәлі Әшімұлы руханият орталығында жамбылдық зиялы қауым өкілдерімен де бас қосты. Мұнда орталықтың тыныс-тіршілігі таныстырылып, ондағы көрмеге қойылған құнды дүниелер көрсетілді. Орталық қызметкерлері естелікке қолтаңбасын қалдыруды өтінді. Асанәлі Әшімов сондаған әр образ қашанда сәтті шығады. Өйткені көптеген сахналық қойылымдар мен кино әлеміне көрнекті актердің айшықты өнегесімен өрнекті ізі жатыр. Жақында елбасының қабылдауында болған өнер қайраткеріне президент өз қолымен алтын жұлдыз төсбелгісін табыс еткен болатын. Жиналғандар осы ерекше марапатымен және Қазақстанның еңбек ері атағын алуымен құттықтады. Жалғыздың үні жаяудың шаңы шықпас деген мақалды қаперге алған Асанәлі атамыз: бұл менің жеке жеңісім емес, бұл менің өмірде де, өнерде де бірге жүрген достарымның, үзеңгілестерімнің де үлесі деп ағынан жарылды. Әрі туған елге әр келген сайын жүрегімде үлкен толғаныс, тебіреніс болады, деді ол. Халық деген ұлы дүние бар.
жеке-жеке қалғанда іштеңе тұрмас, бірақ бәрі біріккен кезде олы қалың. Сондықтан елге келіп қуанып жатырмыз. Ертең ар жаққа кіндік қан тамған жерге барамыз. Ол жаққа барады, бер жағындағы төбенің үстіне шыға бергенде жүрек дірілдеп барғанша осы лүпілдейді. Ылғи бүгін емес, бұрыннан ауылға бара жатқанда сол жағы о төбесі көрінгенше, төбесі көрінгеннен кейін лүп жүрегіңіз просто. Сол әр күні өзінің туған жері өзіне ыстық, құмды шаңды жер болғанмен маған сол любой Швейцариядан жақсы. Орталыққа жиналған зиялы қауым өкілдері де Асанәлі Әшімұлына өздерінің ыстық ықыласы мен шынайы лебізін білдіруге асықты. Әр қазақ ол кісіні мақтаса да, ол кісімен мақтанса да жарасады. Театр және кино саласынан ойып тұрып орын алған, мәңгілік қолтаңбасын қалдырған актердің еңбек жолы жас ұрпаққа үлгі, өшпес өнеге. Атаманның ақыры менен Транссибир экспресінің болмаса Қыз Жібектің әлемдегі қанша жерлерге баруы және что удивительно соның ішіндегі ең жағымсыз кейіпкердің ең атақты ең сүйкімді халық адамы жаңағы актер болу бұл өте сирек құбылыс. Бұндай өзі тарихында да жаңағы Бекежанның рөлін ойнап халыққа сүйкімді болу ол оңай нәрсе емес. Міне сол осындай бір қиындықтарды шешу деген ол кезген актердің қолынан келмейтін нәрсе. Кино және театр әртісі бұдан соң облыстық сот қызметкерлерімен кездесті. Бас қосу «Сыр тұнған айсберг» атты деректі фильмнің көрсетілімінен басталды. Бұдан соң көпшіліктің ыстық ықыласымен сахнаға көтерілген Асанәлі Әшімов жамбылдық қауымға ризашылығын білдіріп, өмір туралы, өнер туралы ішкі толғамдарымен бөлісті. Жүріп өткен жолымен осы уақытқа дейін сомдаған әр кейіпкерінің ерекшеліктеріне тоқталды, ғибратты әңгімелер айтылды. Аз ғана уақытқа созылған творчестволық кездесу көрермен жадында ұзақ сақталатыны анық. Жалпы бағана халық судья деп отыр ғой. Ал енді сол халықпен тікелей жұмыс істейтін мына басқа мамандық салаларының менің түсінігімде осындай тұлғалы адамдармен жиі кездесіп өткізу өте пайдалы. Халыққа, елге, елдің дамуына деп ойлаймын. Тіпті мұндай нәрселер жиірек болу керек. Мына бір ғана нәрсе айтайық, біз енді журналистер болғаннан кейін көп дүние жазамыз. Соның ішінде енді мен өз басым ұзақ уақыттан бері осы Асанның жалпы өмірі, жалпы өнері жөнінде арайдым. Еңбектеніп келатқан жайым бар. Мына бұны айтып отқан себебім мынау Ресейде 200-ден астам Пушкин танушы бар Ресейде. Солардың барлығы Пушкин жөнінде небір монографияларда жазған, талай ғылыми зерттеу еңбектерде жазған. Бірақ солар үшін қазіргі кездегі ең бір басты нәрсе мынау Пушкиннің өміріндегі 8 күні белгісіз екен. 8 күнде не істегені Пушкиннің. Солардың қарманы қазір соны іздеп табу барлығының күндізіне. Сондықтан бұл деген не деген сөз? Бұл әрине бізде де әрине абайтанушылар бар, бірақ 200-ге жетпейді. Абайтанушылар көп болса ол жақты шығар. Бұл Пушкинді тану деген сөз, мысалға бұл халықты тану деген сөз, өзінің халқын сүю деген сөз. Сондықтан бізде сол жолда жүрген адам, азамат сол жолда жүрміз деп ойлаймыз. Асанәліні тану ол халықты сүю, халықты тану деген сөз деп ойлаймын. Асанәлі ағамыз біздің аңыз адам деп атасақ шатаспаймыз. Аңыз адамға айналып кеткен. Ол Асанәлінің өмірі, мына өнердегі, тек қана өнерде емес, өмірде көрсеткен, мына барлық көрсеткен спектакльдер біздің келешектегі жастарға өнер, оларға үлгі болады деп есептеймін. Өйткені біздің өткен тарихымызды қазіргі жастар біле бермейді. Сол үшін мына бүгінгі мына кездесу деген мен өте құрметтеймін. Оның үстіне мына біздің сот системасындағы қызметкерлер, қазір келе жатқан жастар осы өнерді, өнер деген не екенін, оның өмір екенін, ол өмір өткелдері
өткенде еске алмасақ, біз еш уақытта қазақ бола алмаймыз. Сол үшін біз мына өткен өмірді еске алып, мына бүгінгі Асанәлі ағамыздың келіп, осындай сұхбат беріп, біздің арамызға әртүрлі қызықты өзінің сөздерімен, әртүрлі қазықты сөздерімен, жаңа кинофильмде көрсеткен әртүрлі көріністерімен көрсеткендері біздің жастар үшін, келешектер үшін өте қажетті болады. Я, расында да көзі түрісінде аңызға айналған тұғырлы тұлға Асанәлі Әшімұлының бар ғұмыры өнерге арналды. Өнер өлімнен құтқарды. Өнер өкініш пен өксіктен сақтады. Бүгінде абызғарт, абырой мен атақтың асқар биігінде көрсетіліп жатқан құрмет те шексіз, шапағат та шектеусіз. Басқосу барысында сала мамандары сұрақтар қойып, өткен күндердің естеліктерін еске түсірді. Кездесу соңында Жамбыл облыстық сотының ұжымы қазақ киносының қаранарын мерейтойымен құттықтап, сый-сияпат тарту етті. Өз кезегінде өнер майталманы сот саласының қызметкерлеріне белгілі қаламгер Қали Сәрсенбайдың өзі туралы жазған шығармасы «Абызаңыз» деп аталатын жаңа кітабын сыйлады. Асанәлі Әшімұлы Әшімов 1937 жылы 8 мамырда Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жайылма ауылында дүниеге келген. Театрдағы тұңғыш рөлі Мұхтар Әуезов пен Сабалевтің Абай спектакліндегі Айдар образы. Содан кейін Әуезовтің Еңлік кебегімен Қарақыпшақ қобыландысында Кебек, Шуақ, Мүсіреповтің Қозыкөрпеш Баян сұлуында Қозы, Қодар, Фриштің Дон Жуанның Думанында Дон Жуанның образдарын сәтті алып шықты. Әр замандағы, әр түрлі қоғамдағы, әр қилы мінезді бейнелерді сомдады. Бұлардың бәрі махаббат пен терең сезімнің жымдасуынан туған тосын образдар ретінде қазақ сахна өнерінің тарихында қалды. Асанәлі Әшімов қазақ киносын әлемдік деңгейге көтерген актерлердің бірі болып есептеледі. Оның кинодағы Бекежан, Шадияров, Мәмбет, Қасымханов, Кемел, Нұрғазы, Қаражал, Шыңғысхан рөлдері нағыз актерлік шеберліктің үлгісі іспетті. Әшімов режиссер ретінде де кең танылды. Ол сахналаған Гогольдің «Ревизор», Ғабит Мүсіреповтің «Амангелді», Оразбаевтың «Мен ішпеген у бар ма», Жүсіпбек Аймауытовтың «Ақбілек» спектакльдерімен, ол түсірген «Жылан жылы» Шоқан Уәлиханов, «Қозыкөрпеш» Баян сұлу фильмдері Асанәлі Әшімовтың режиссерлік шығармашылығының да кең ауқымын көрсетеді. Қазақтың даласына Асанәлі ағаның даңқы анау ертеде тарап кеткен болатын тұған сол мынау домбыраның шанағынан шыққан кәдімгі аққудың үні сияқты кәдімгі келденде жылдамдықпен мынау елбасының қолынан алған еңбегері атағы да солай тарады. Бүткіл қазақ қуанды, осы сәтті күтті, осы бір аяулы сәтті күтті. Қазақтың өнеріне біздің ең жоғары биліктің бұрылуын күтті. Шын мәнінде де сол елдің үміті ақталды. Елбасы сол халықтың көкейіндегі тілекті сезіне білді. Әшімовтің алған атағы ол бүткіл қазақтың өнеріне берілген атақ деп нақты айтуға болады. Тәуелсіздікті алғаш алған жылдары сол елбасы Бауыржан Момышұлына халық қаһарманы жұлдызын берген кезде елбасы айтып еді, Бауыржан жұлдыз алған күн халықтың бағы жанған күн деп айтқан. Мен сол елбасына ұйқастырып, Әшімов жұлдыз алған күн өнердің баға жанған күн деп айтуға болады. Бұл шын мәнінде де жаңа айтып кеттік, ол тек қана Әшімовтің кеудесіндегі жұлдыз емес, ол халықтың, қазақтың, қазақ өнерінің кеудесіндегі жұлдыз деп айтуға болады. Енді жасқа жас қосылып елге келіп, соған шығармашылық отчет бер халыққа. Осы екі күн болды, арқа-жарға той болып жатыр. Халық сол ішіндегісін айтып, өздерінің эмоциясын шығарып жатыр. Маған деген тілегін айтып жатыр. Мен ризамын.
барлығына. Енді бұндайда асырасын деп жүретін мақтаулар бар, оны білеміз ғой, 80-ден кейін қанша процентін алдым білеміз. Деген мен енді көңіл қой, әрқайсының ниеті, соған ризамын. Енді туған жердің аты туған жер, көп бір жерде болып қайттық. Қазақстан өзіміздің еліміз, барлық жерде осында көзқарас, қарым-қатынас, тілектес. Енді міне қазір бүгін өзімнің кіндік қаным тамға жерге келіп, бала кезім есіме түсіп, оқуға барғаным алғашқы. Я, мерейтойы қарсаңында асаған бар қазақтың ортақ ұлы қуанышын елмен бөлісті. Елбасының қолынан еңбегер алтын жұлдызын алғанда да өз елі өмір өнермен өрілген өрен үшін шын қуанды. Ал туған жерге кіндік қаны тамған мекенге келген өзінше сөзбен айтып жеткізуге келмейтін сезім ғой. Бұл күні Сарысудың саңлағы осыны сезінді. Туған халқы, үзеңгілес достары туған жерге туын тіккен тарланын төріне шығарды, төбесіне көтерді. Алталаштың аяулысы деп, ағалардың ішіндегі Асқар Тауы деп, азанғы сағат 6-дан мінекей Қазақстанның творчествалық интеллигенциясындағы тұңғыш рет елбасының қолынан Қазақстан еңбек ері атағын алған, бүгін Сескеннің сеңгіріне шыққан КСРО халық әртісі, жалпы исі қазақтың құрметті азаматы Асанәлі Әшімов ағамызды күтіп тұрмыз. Сонау туған жердің топырағына сағынышпен келе жатқан ағамыздың жолы ақ болса екен деп Алладан сұрап тұрмыз. Сол жолда көңіл күйіміздің бәрі тамаша деп. Алты құрлықтан асқан арым, жақсылықтың төріне келіп қапсыз сыбырлап айтып жатыр тастар әні. 80-нің де шығыпсыз сеңгіріне, біздің жақтың әні осылай басталады. Кешеден Жамбыл жері той жасауда, дәстүрі жалғасат деп достан әрі. Елбасының өзі де құрметті де, алаштың аяулысы деп асқағаны. Өткенді ұмыту ұлылық емес. Өткеннен сабақ алып, еліміздің еңселі егемендігін ардақтау естелік. Осы мақсатта театр және кино сахнасының қайталанбас саңлағы Сарысудағы мерейтойлық сапарын тұғыры биік тәуелсіздік монументіне гүл шоқтарын қоюдан бастады. Мәдениет үйіндегі салтанатты кештің қонағы болды. Халықтың ыстық қошеметіне бөленді. Сарысу аудандығы дүбірлі той жалғасуда бүгін орталық мәдениет үйінде сахна саңлағының құрметіне осындай керемет көрме ұйымдастырылған. Бұл жерде алаштың ақсұңқарының өмір бойы сомдаған кейіпкерлері, сондай-ақ жазған еңбектері қойылған. Бір сөзбен айтқанда, заңғар тұлғаны жақынырақ тануға болады. Туған жердің түтіні де ыстық, қайда жүрсе де жайылмасын жадынан шығармайтын Асанәлі Әшімов үшін өз ауылы киелі мекен. Асанәлі де жерлестеріне аласармас тау тұлға. Туған мекенге табаны тиген бойда ауыл төріндегі өзі салдырған Ысқақ Пірадар мешітіне барды. Әр уақтарға Құран бағыштады. Өзінің есімі тағылған республикалық шахмат турнирінде қонақ болып, ауыл балаларының өнерін тамашалады.
еңбектеген баладан, еңкеген қартқа дейін атсалысқан тойда халық әртісі әсермен бөлісті. Шабыт беретін осындай әсердір. Шабыт беретін. Сен болсаң, әрбе. Жұмыс істеуін келеді, арғарай. Тағы да бір. Сондай жағдайды мен қазір көңілім сондай көтеріп көштей. Шаршадым, бірақ шаршағаным білінбей. Сосын демаларымыз деп. Енді туғандар бар мұнда. Достандар, достар бар. Класстастарым бар. Барлығының аға деген тілегі іштей. Шын жүрегінен шығып атқаны белгілі. Соған ризам. Енді Асекеңнің тойы 8 майдан басталды. Еңбек ерін беріп, елбасы қабылдады. Содан бастап бүкіл облыс орталықтарында осы тойды тойлатып жатыр. Бар қазақ тойлатып жатыр. Енді менің бүгінгі күннен алған әсерім әр адамның көзіндегі қуаныш шуағын көрген кезде өте бір жаным сондай толқып тебіреніп кеттім. Еңкейген қарт адамнан еңбектеген балаға дейін Асекеңе сондай бір махаббатпен, шын пейілмен, бар қуанышын шашып салған кезде мен тағдырыма ризамын. Осындай алаштың азаматының етегінен ұстап, осындай шаттыққа, бақытқа бөленгеніме ризамын. Асекең елдің азаматы, елдің серкесі, елдің еркесі ғой. Кеше айтып жатыр, мен осы елге бүгін бала болып келіп жатырмын, елім жұртым деп. Міне, елдің махаббаты осы үлкен кішінің берген батасы үрім бұтағымызға нұр болып жаусын деп бір Алладан тілеймін. Бар қазақ халқының махаббатына айтар жауабым, айтар тілегім, жүректеріңіздің шуағы еш уақытта сөнбесін. Бір-бірімізді аялап, осы алаштың ардақтыларын алақандарыңызға салып жүре беріңіздер. Әйел азаматты, ер азаматтардың алдында әр уақытта қызмет етеміз. Бұдан әрі той аламан бәйгемен жалғасты. Облыстың барлық аудандарынан келген ат жарысына 32 жүйрік қатысып сәйгүліктер ұсынылды. Құмның жиегі, Сарысудың қойнауындағы аядай ғана ауылдағы тойда республиканың түкпір-түкпірінен келген айтыскер ақындар да қонақ болды. Бүгінгінің серілері көпшілікке арнау айтып, айтыс өнерінің нағыз үлгісін көрсете білді. Өзіне өзгерін ескермесе елдегі қайналасын кемеңгер Ілияс Жансүгіровтің өсиеті шығып алды. Олар десеңіз өнердің пайдасын не әрісіне талантты қадірге тірісінде деген Қадыр Мырза Ленинді өсиеті шығып алды. Сондықтан 80-нің сеңгіріне келіп отырған Қазақстанның еңбек ері әйгілі актер біртуар тұлға Асанәлі Әшім ағамыздың 80 жылдық мерекейін туған күнін тойлап жатқанның өзі бұл Қазақстан үшін үлкен бақыт. Кешегі Серке Қожамқұловтардың Ыдырыс Ноғайбаровтың үзеңі төгістірген Әнуар Қожа Молдабектермен қатар жүрген қазақ тарихындағы сан киноның рөлдерді сомдаған сахнадағы сан образдарды тірі бейнеметінде алып келген әйгілі актерға қандай құрмет көрсетілсе де артық емес. Бұл елбасының рухани жаңғыруындағы сананы ұлттық код дегеніміз осы. Біз өзіміз қадірлеп, өз тұлғамызды өзіміз дәріптегенде ғана ел берекені, ел ынтымақты ел боламыз. Ал мен етілеп сөйлейін мен Алладан, жөнеме зөрім жырды өр алмаған. Жайылма тарихыңа қанық едік, үнемі көрмесек те телернадан. Себебі сенде туған Асекеңдер өнерін қазақ мамуларын аған. Талай-талай таудылға шықпап еді, сіздердей халық жүрген кең арнадан. Жайылма шөбің түйгін суың алтын, дұшпанның іші күйсен көр алмаған ай. Осылайша күмбездерін күн сүйген Тараздың төрінен бастау алған
қазақ өнерінің корифейі Асанәлі Әшімовтың туған жердегі торқал тойы аяқталды. Алайда елім деп емірінген ерін елі ешқашан естен шығармақ емес.